армысыз көрермен тікелей эфирде жаңалықтар студияда аяулы қызы. түркістан облысында қарақшылық шабуыл жасаған күдіктілер ұсталды полицияның мәліметінше наурыз айында келес ауданының тұрғыны шағымданған арызында қаскөйлер тал түсте оның үйіне кіріп күш көрсетіп әйелінің аяқ қолын байлап тастап 2 миллион теңгесін алып кеткен іздестіру жұмыстарының нәтижесінде бұған дейін бірнеше рет сотты болған қызылорда облысының тұрғыны қолға түскен ол кінәсін толық мойындаған сондай ақ оның серіктесі келес ауданының тұрғыны да ұсталды қазір сотқа дейінгі тергеу амалдарында күдіктілердің өзге де қылмысқа қатысы бар жоғаны анықталып жатыр семейде ауа жұтқанның үшін ақы төлейсің қала саяжай тұрғындары осылай деп дабылға қуда әлеуметтің сөзінше саяжайды еленіп алған пысқайлар халықтан адам басына 2400 тенгеден ай сайын салық жинайды екен ал оны төлемегендерге бол салатын көрінеді өркениеттен қол үзгендер коммуналдық қызметке де қыруар қаржы төлеуге мәжбүр наразы жұрттың базнасы келесі бейнематериалда бұл семейдің ортасындағы мұрат және бобровка деп аталатын саяжай тұрғындары заңсыздықтан әбден зәрезап болған халық кооператив басшыларына ашуыла себебі жұмыртқадан жұнқырққан олар әлеуметті тығырыққа тіреген коммуналдық қызмет ақысын негізсіз көтеріп адам басына салық енгізіпті бізде ешқандай жағдай жоқ Мәселен мынау көп халықтарымыздың бәрінің өзі қыспаққа алып светпен қорқытып кооператив басшылары светтерін қиып оның қиғанынан кейін қайтадан оның светін қайта төлетіп штрафовать етіп отыр әр адам басына салынатын салық айына екі мың төрт жүз теңгені құрайды оны төлемеген жұрт қара тізімге енгізіледі екен бірлестік басшылары оларға айыппұл салатын көрінеді айыппұл мөлшері жетпіс мың теңгеден жүз жетпіс мыңға дейін барады екен договор это приговор самому себе адамдар осы келсім шартқа амалсыз қол қойып отыр себебі жарысыз қаламыз ба деп қорқады мен шартыз заңсыз жасаған деп есептеймін бұл саяжай деген аты болмаса адамдар жылы он ай осында тұрады олардың басқа баратын жері жоқ бізді жарық мәселесі әбден титықтатып бітті бүгінде екі саяжайда он екі мыңға жуық адам тұрады саяжай инфрақұрылымынан жұрдай жолдар жылдар бойы жөндеу көрмейді екен ал қыста қар уақытылы тазартылмайды ашынған тұрғындар саяжайға ауыл мәртебесін беруді сұрап отыр это бобровка и мурат дачи бобровка және Мурат саяжайында жайында екі жуық адам тұрады мұнда мүлде жағдай жасалмаған ең өзекті мәселе жарық одан кейін балалар ойнайтын қай жоқ ал адамдарға жарықты төлемегені үшін қыруар айыппұл салынып жатыр ал тариф құны 122 жиырма дейін барады ал қала әкімі мұндай мәселелерді шешу үшін кешенді жоспар әзірлегенін мәлімдеді ол құжат бойынша саяжай мен бірлестіктердегі қордаланған проблемалар алдағы 5 жылда шешіледі екен қоғамдық кеңісктерді бүкіл мына шет жағалауларды жасаймыз мен айтарым бар бәрін бір уақытта жасау мүмкін емес өте үлкен жұмыс оның барлығы оған қомақты қаражат керек өздеріңіз білесіздер сондықтан да оның бәрін бірте бірте біз бес жылға өзімізге жоспар қойдық ол бес жыл жоспардың ішінде осының бәрін жасап бітеміз бе деген ойымыз бар саяжай тұрғындары көмек сұрап президентке де хат жазған әділетсіздікке тап болдық деген әлеумет барлық қолжетімді дүниелерді осы уақытқа дейін үнемдеп келеді олар суды да қатаң уақытпен пайдаланып жарықты кесте бойынша жағады себебі жарықтың құны мұнда алтыннан да қымбат қайыркен отыншы еуразия бірінші арнасы 9-шы мамырда әскери парад болмайды бұл жағдайды қорғаныс министрлігі бюджет нөмді негізінде сондай ақ басқа мәселелерді шешу қажеттілігіне байланысты деп түсіндірді есесіне қазақстан қарулы күштерінің жауынгерлік әзірлігі мен ұтқырлығына аса мән беріп отырмыз дейді ал 7-ші және 9 тоғызыншы мамырға жоспарланған басқа шаралар жақын күндері министрліктің сайтында жарияланады алдағы күндері елімізде ауа температурасы 33 градусқа дейін ысиды бұл жөнде қазгидромет хабарлады дегенмен күн райы тұрғындарды тосын мінезімен де таңқалдырмақ синоптиктердің болжамынша батыс пен оңтүстікте найзағай жарқылдап жел күшейіп шаңды дауыл болады ал республиканың шығысы мен оңтүстік шығысында тіпті бұршақ жауып түнде қақ болуы ықтимал соған қарамастан күндіз ауа температура айтарлықтай көтеріледі деп болжанады шығыста плюс 23 градус болса түстікте плюс 33 градусқа дейін күн париждегі қапырықтан қайтыс болатындар саны артып келет, әсіресе аптабыстыққа ыстыққа жасы ғариялар шыдамай жатыр дүниежүзілік денсаулық сақта ұйымы бұлтырғы жылы ыстық ауа райының салдарынан еуропада жалпы 15 адам қайтыс болғанын хабарлады зерттеуге сәйкес кәрі құрлықта жыл сайын суықтың әсерінен 200 жүз аса адам қайтыс болса ал оң ыстықтан 20 мыңға жуық адам көз жұмады екен осылай париж еуропадағы қаттыстықтан өлім жітім деңгейі ең жоғары қалар ретінде тіркелді тағы да жер сілкінді индонезияда арасы бірнеше сағатты құрайтын жойқын зілзала болды магнитудасы алты бір балды құрайтын тербелісті тұрғындар кеше таңертең сезген арада 2 3 сағат өткеннен кейін 5 бүтін балдық дүмпу қайта болған Жергілік ақпарат құралдарының мәліметінше зілзала ошағы 43 шақырым тереңдікте тіркелген бұл жолы жер сілкінісі кемпу лауан бату маңына жақын аймақтарда болған қазір құтқару жұмыстары жүргізіліп жатыр түркияда зілзаладан зардап шеккендерге үй беріле бастады шетелдік басылымдардың хабарлауынша жаңа пәтерлер газиянтеп қаласына қарасты белпынар ауылында бой көтерген алпыс күн ішінде салынған 14 үйдің күлтін ел президенті режеп тайып табыстады жойқын жер сілкінісінен кейін 15 күнден соң жаңа жеке үйлердің іргетасы қалана бастады жалпы 507 мүн пәтер салынады оның 319 жүз он берлет 60 мүнға жоқ пәтердің іргетасы қаланды жұмыс тоқтаусыз жүріп жатыр мақсатымыз жер сілкінісінен зардап шеккен тұрғындарға барлық жағдай жасалған заманауи баспана салып беру ердоғанның айтуынша табиғи апаттан зардап шеккен қалалар мен ауылдардың инфрақұрылымы толық жаңартылады жұмыла көтерген жүк жеңіл демекші жергілікті кәсіпкерлер де тұрғындарға жарыса көмектесуде бизнесмендер бірнеше баспана салып берген айта кетейік жойқын зілзаладан елу мыңнан аса адам мерт болды әстісі жоғалғандар аз емес әлі күнге әлсін әлсін жер сілкінісі тіркеліп тұрады аралас шекпежек шебері отандасымыз шавкат рахмонов ufc тізіміндегі рейтингтен түсіп қалды жерлесіміз бұған дейін бес кездесуді уақытынан бұрын аяқтап нокаут шеберлерінің арасында көш бастап тұрған еді бірақ жуырда шавкатты ауыр салмақта өнер көрсететін ресейлік файтер сергей павлович басы озды 30 жастағы спортшы өзінің октагондағы 6 қарсыласын талдырып рейтингте бірінші орынға көтерілді айта кетейін ufc дегі қазақстанның үміті шавкат рахмонов соңғы жекпе жегін наурыз айында өткізді лас вегас қаласында отандасымыз жергілікті спортшы джефф нилді қылқындыру әдісімен ұтып өзінің кезекті жеңісіне қол жеткізген етті қазақ қызы бокстан моңғолия чемпионы атанды 75 келі салмақта өнер көрсеткен зейнеп әзімбайқызы ұланбатыр қаласында өткен жастар арасындағы ел біріншілігіне топ жарған болатын бұл туралы баян өлге аймағының бокс федерациясы хабарлады айта кетейік зейнеп әзімбайқызы бұған дейін де чемпион атанып үлгерген өткен жылы ересектер және жастар арасындағы додада қарсылас шақ келтірмей жеңімпаз атаныпты ардақты көрімен күндізгі жаңалықтарға келіп түскен ақпараттар легі мен тәмәм 18.30-да басты жаңалықтарды көріңіз еуразия бірінші арнасы осыл болсын